Негізгі назар тозуылы азайтуға және тұтынушыларды жоғары сапалы электр қуатымен жабдықтауға бағытталған. Инвестициялық бағдарламаға сәйкес Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2026 жылға қарай жабдықтың тозуын жыл сайын төмендетудің жоғары деңгейіне қол жеткізуді көздеп отыр. Баспасөз турында түсірілім тобына қазірдің өзінде қандай жұмыстар атқарылғаны, нені жоспарлаған айтылып көрсетілді тақырыпты тілші тарқатады. Непосредственно вот геополимер, мы видим, вот Костехно, непосредственно, который выпускает саранские автобусы, вот ответчик саранский марш-завод, ТО «Сакура». То есть вот отсюда как раз непосредственно происходит распределение электрической энергии. Саран қаласындағы аталмыш өндірістік ырты қосалқы станциясына экскурсия айтарлықтай әсер қалдырды. Еркін экономикалық аймақтың бүкіл зауытын электрмен жабдықтау әрбір осында жеке кабинетке байланысты. Және бұл жерде үзілістерге жол берілмейді. Жақында толық қалпына келтіруден кейін бұл жерде көрсететін көптеген дүниелер бар. Қарағанды жарықтың бас директоры Дидар Ахмадиннің айтуынша, бұл бүгінгі күні басқа техникалармен салыстырғанда озық дүние. Қазіргі кезде мына подстанция инвест мероприятие бойынша бүкіл жұмыстар бітірілген. Осы қаражат бөлінген, қаражатты 1 миллиард 700 миллион бөлдік, бүкіл жұмыстар бітірдік. Қосалқы станцияның қуаты жыл ішінде өсті және үлкен серпіліс жасады. Олар ең алдымен еркін экономикалық аймақтың энергетикалық мүмкіндіктеріне назар аударатын әлеуетті инвесторлар алдында 2 МВА 40, 2 63 трансформаторды ауыстыруды көздеп отыр. Чтобы всем инвесторам, которые будут. Осылайша біз мұнда келетін барлық инвесторларды қуаттылықпен және сапалы электрмен қамтамасыз ете аламыз. 1,7 миллиард қаржыға инвестициялық бағдарлама аясында іс-шаралар өз қаражатымызбен жүзеге асырылды. Және біз өз әрекеттеріміздің нәтижесін көрсеткіміз келеді. Бұл Михайловканы Стекляшка ауданын және қала орталығының бөлігін қамтамасыз ететін ботаническая қосалқы станциясы. Бұл жерде де өзгерістер бар. Ол 1978 жылы пайдалануға берілді, сондай-ақ ол 35 мың вольтқа есептелген. Содан кейін ол 110 мың вольтқа қайта қалпына келтірілді. Бірақ бұл тіпті жеткіліксіз болды. По состоянию на 11-й год... 2011 жылы құрылғы подстанциясы шамадан тыс жүктеме алды. Жаңа тұтынушыларды қабылдауға мүмкіндік бермеді. Бұл ауданның дамуына жол ашпады. Қазір 2023 жылы біз қайта құру жұмыстарын жүргіздік. Электрмен жабдықтау сенімді түрде жүзеге асты. Жаңа құрылғы орнатылды. Қазір тұтынушылар қиындықсыз қызметін пайдалануда. Қосалқы станция аумағының өзі кеңейтілді. Бұл коммутациялық құрылғыларға қызмет көрсету мәселесін жойды. Сонымен қатар жаңа жабдықты орналастыруға мүмкіндік береді. Барлық инвестициялық шараларға 1,5 миллиард теңге жұмсалған, нәтижесінде айтарлықтай өскен. Жүктемені ескере отырып, тұтынушыларды қосу сенімділігі айтарлықтай артты. Мұны тұрғындар ғана емес, қосалқы станциядан қуат алатын әлеуметтік мәдени нысандар, айталық, онкологиялық диспансер де сезінді. Бүкіл қаланы дерлік қуатпен қамтамасыз ететін және 1959 жылы пайдалануға берілген бұл жаңа қала қосалқы станциясы. Бірақ жабдықтың деңгейіне қарап мұны айта алмайсың. Соңғы жылдары бұл жерде бәрі өзгерген. Сондай-ақ мұнда қуаттылығы 40 000 киловольт ампер құны 400 миллион теңгені құрайтын жаңа трансформаторды орнату жұмыстары аяқталды. Жалпы биылғы жылдың өзінде инвестициялық бағдарлама шамамен 14 миллиард теңгені құрады. Қазірдің өзінде көп дүние жасалды, бірақ әлі де көп жұмыс атқарылу керек. Көп жылдар бойы инвестициялық бағдарлама болмағандықтан Қарағандыдағы желілер 73%-ға тозған. Жарылғап Жағыпар, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5 арна.